Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Біз бүгін Пашағаның теплицасында қонақтамыз. Бүгін 23 сәуір 2018 жыл. Алдарыңызда көрсетілген Хелен F1 деген гибриді. Міне, қараңыз, қандай керемет урожай беріп жатыр. 23 наурызда отырғызылса, бүгін 23 сәуір осы бір айдың ішінде екі рет жиналым болды. Міне, әлі де талай бізге урожайын береді, көріп тұрғандарыңызда. Сіздерге айта кететін, ол жақсы урожай алу үшін, осындай мықты дәрежеге жету үшін не істеу керек біз? Әрине, ең бірінші топырақты жөндеп дайындаудан басталады. Топырақты жөндеп дайындасаңыздар, міне бұл топыраққа, бұл теплицаны өсіріп жатқанына 8 жыл болса, өте тұзды болғандықтан опилка қосылды. Одан кейінгі жақсы урожай алу үшін, жақсылап өсіріп шығу үшін кез келген өсімдікті бізге төрт нәрсеге жақсылап мән беру керек. Ол ең бірінші топыраққа, екіншіден дайын отырғызатын кездегі температураға мән беру керек. Тура температурасын тапсаңыздар, ол да өте маңызды. Үшіншіден тыңайтқыштар беру, яғни қай кезеңде қандай тыңайтқыш беру керек. Оның барлығын агрономмен кеңесіп отырып, дұрыстап беру керек. Өйткені көп диқандарымыз біздің оны естігенін бере-береді, мысалға аммиачная селитра бере-береді, азот бере-береді. Ал негізінде бастапқы кезеңде, мысалға өсімдікке азоттан гөрі фосфор көбірек керек. Пісіп жетіліп жатқан кезде калий керек деген сияқты. Одан кейін ең маңызды мәселенің бірі, төртіншісі ол әрине ұрық таңдау. Бұл міне ең жақсы ұрықтардың жыл сайын қанша біздің диқандарымыз өсіріп жатыр, осы ұрықты жыл сайын егіп жатады, яғни Хелен F1 деген гибридіміз. Осы төрт мәселеге жақсы мән берсеңіздер, жақсылап урожайыңызды аласыз. Алдындағы видеоларды қарасаңыздар, біздің Владислав Дмитриевич қандай удобрениелер берген айтып кетті. Беру керектігін, тамырын күшейту үшін Алгавел берсеңіз болады, Райса деген сияқты, Энрайвел деген удобрениелер бар. Және де стаканнан осы жерге отырғызғаннан кейін антистрессовый удобрение беру керек, натурамин деген сияқты. Жапырағына да шашатын өзінің керекті удобрениелер болады. Соның барлығын дұрыстап берсеңіздер, жақсы урожай аласыздар. Осымен бізде болды. Қарағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.